WBC бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы американдық Джермал Чарло Геннадий Головкиннің ізінен қалар емес. Ол кеше ғана қазақстандықпен белбеу біріктірер сынды ұйымдастыру ісімен айналысып жатқандығын жариялады. Өз аузымнан айтайын, мен Головкинмен кездесу ұйымдастыру іс-шарасын бастап кеттім. Осы бағытта жұмыс жасап жатырмын. Менің тарапымнан жасалған мұндай қадам Канеломен кездесуімді жақындата түседі. Біз онымен иық тірестіре көршілес дивизиондарда болдық. Енді екінші орта салмақта бірге боламыз. Бірақ оның лагері менімен кездесу туралы әзірге жақ ашпауда. Ешқандай шақырту тастаған жоқ. Хабарласпады. Ендігі менің қадамым Triple G-мен рингке шығу дейді ол. Чарло бұған дейін де Головкин тақырыбын қозғаған болатын, бірақ қазақстандық тарапынан ешқандай жауап болған жоқ. Бұл түсінікті де, өйткені Гена дәл қазіргі сәтте Жапонияда Риота Муратамен кездесу өткізу жоспарын жүзеге асырумен әлек. Есесіне Чарлоны бірнеше рет орта салмақтағы басқа қазақстандық Жәнібек Әлімханұлы жекпе-жекке шақырған болатын, бірақ Джермал қазақ стайлдың ұсыныстарына жауап та бермеді. Өйткені белбеусіз боксшылар оны қызықтырмайтын секілді. Белбеусіз болғанда мен екінші деңгейлі емес, шынайы чемпиондық атағы бар былғары қолғап шеберлерін айтып отырмын. Естеріңізге салайық, Чарло қыркүйек айында украиналық Сергей Деревянченкомен қарсы белбеу қорғау бәсекесін сәтті өткізген болатын. Головкин өз кезегінде польшалық Камил Шереметаны желтоқсан айында нокаутпен ұтып, 21-ші рет өзінің чемпиондық белбеуін қорғады. Ал UFC-де өнер көрсетіп жүрген қазақ жауынгерлеріне жақсы жаңалықтар жетті. Бүгін түнде ғана Жалғас Жұмағұловтың 3-ші кездесуінде кіммен шығатындығы белгілі болды. Шетелдік ақпарат көздеріне сенсек, ол 13 шілде күні UFC 264 турнирінде американдық Джером Ривера мен октагонды бөліседі. Бұл екі жол болмай жүрген жауынгерлердің саны болма. Өйткені екеуі де бұған дейінгі кездесулерінде жеңіліске ұшырады. Ривера 3 рет, ал Жалғас 2 рет. Бұл сондай қос тарап үшін де соңғы мүмкіндік. Жеңілгені UFC-мен қош айтса да, жалпы әлемнің үздік промоушені екі жеңілістен кейін ақ жауынгерлерді қатарларын шығарып отырады. Мұнда Жако бірден 3 жекпе-жекке келісім шартқа отырып жолы болды. Осының арқасында ғана Жұмағұлов UFC жауынгері ретінде тіркеліп тұрған жайы бар. Десе де екінші жеңілістен кейін ақ Жұмағұлов өзінің дайындық мәселесін күрделі кірісті. Ол енді бұрынғыдай елде емес, Америкада оқу-жаттығу жиындарында жүр. Мұндағы ең атақты американ топ-тим командасында ақтөбеліктің жүргеніне айдан асты. Ол сол шілде айындағы сынына дейін ақшта қала беруі әбден мүмкін. Ал әлемнің үздік промоушендеріндегі тағы бір қазақ Дамир Исмагуловтың жағдайы әзірге жақсы. Дамир кеше ғана 4 кездесуге арналған жаңартылған келісім шартталды. Ол бұған дейінгі 3 кездесуге жоспарланған келісім шарты бойынша сәтті жұмыс жасады. Ол барлық сындарын ота білген еді. Енді Исмагулов келесі деңгейге көтерілді. Оның бұдан былайғы қарсыластары топ 15-тің ішіндегілер болады деп жоспарлануда. Сенімді ақпарат көздерінің хабарлауынша ол мамыр айында жаңа келісім шарт бойынша алғашқы сынын өткізеді. Естеріңізге салайық, бұл жауынгер 2019 жылдың тамыз айынан бері октагонға шықпады. Ұзақ мерзім бойы жарақатын емдеді. Енді ол ұрыс салуға дайын. Тағы бір бауырымыз Шафкат Рахмонов туралы да жақында мынадай ақпарат тараған болатын. Оған да маусым айында кездесу өткізуге ұсыныс тастаған көрінеді. Алайда ол шынайы мықтылар қатарынан болғандықтан Шафкаттың командасы бас тартыпты. Бірақ оның аты жөні аталмады. Себеп, ораза айынан кейін дайындыққа бір ай ғана қалады. Ал мұндай мықтыларға кемінде 3 ай дайындық жұмыстарын жүргізу керек. Жігіттер, YouTube арнамызда біздің қатарымыз 80 мыңнан асты, ал Instagram-дағы парақшамызда енді ғана 500 болған жайы бар. Бұл қалайша? Осы олқылықтың орнын толтырайық. Бір атаның балаларындай бірге бас қосып, Instagram-ға жазылайық жігіттер. Ол үшін комментарийлер жазылып жатқан жердегі қыстырылып тұрған сілтемеге өтсек жеткілікті. Сол жерге TikTok-тағы парақшамызды да әлек етемін. Атсалысыңыздар. Бірге дами түсейік. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Мұнымен қоса осы бейне материалды түрлі әлеуметтік желілер арқылы таратуларыңызды сұраймын. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.